Армысыз көрермен, эфирде онлайн сұхбат. Біз бүгін Іле ауданының әкімі Бағдат Қарасаевпен сөйлесетін боламыз. Бағдат Әбілмәжінұлы, менің даусым сізге анық естіле ма? Я жақсы естіліп тұр, саламатсыз ба? Қал жағдайларыңыз қалай? Ел аман, жұрт тыныш па? Рахмет, Айнұр Болатқызы, барлығы жақсы, керемет. Бағдат Мырза, енді қалай дегенмен де сіздер алып мегаполиске жақын орналасқан біздің ауданымызсыздар ғой. Мында Талдықорғанда отырып орталықта біз сол Алматыға халқы көп жерге орналасқан ауданға алаңдаймыз. Қазіргі уақытта қанша адам ауырып жатыр? Жалпы оны бүгінгі айтсақ, бүгінгі күні жалпы ахуалы бәрі түгел дұрыс. Біз енді ақпаратқа сүйенсек, біз наурыз айынан бастап 421 адамдай жаңағы осы ауруға шалдыққан, соның 412-сі қазіргі уақытта емделіп шықты. Қазіргі 9 адам осы инфекция бойынша емделіп ауруханаларда жатыр. Бізде инфекция бөлімдері Еңбекші Қазақта, Қаскелен қаласында. Өкпен желдету аппараттар жеткілікті ма? Оған енді өкпе желдету ИВЛ деп айтарымыз ғой. Бүгінгі күні жылдан бастап әрине тапшылық болған. Бүгінгі күні біз мысалы наурыз айында 5-6 болса ауданымызда, бүгінгі күні ИВЛ аппараттарымыз 27-ге жетті бізде. Қазіргі уақытқа жеткілікті, біз жалпы ИВЛ-де жатқан адамдардың ауруларды бізде ондай жоқ, жалпы аппараттар жеткілікті қазір бүгінгі күні бізде. Жаңа айттыңыз, тапшы болған деп, оны қалай толықтырдыңыздар? Жергілікті бюджеттен ақша бөлінді ме? Жоғалды демеушілер көмектесті ме? Мысалы, соның ішінде әр түрлі жаңағы көмектер болды. Мысалы, тек қана бюджеттен емес, жеке мысалы ауруханалар өз есебінен алды. Оның үстінде жаңағы 4 ИВЛ-ді біз мысалы демеуші арқылы алдық. Онысы жақында толтырып, соны барлығын түгел өзіміз орталық ауруханаларға бәрі түгел тапсырылды. Оның үстінде жаңағы тек қана аппараттар емес, оны тоқталып айтсақ, бізде мысалы кислородты концентраторлар. Ол да мысалы бүгінгі күні бізде қазір 41 болса, соны 15-і демеушілер алып келді бізге. Осында енді соны айтып жатсақ, Айнұр Болатқызы, бүгінгі күні тек қана жаңа үкіметтен емес, бізде ірі аудан болғаннан кейін өте кәсіпорындар көп. Мысалы Алматының төңірегінде болғаннан кейін осы тұрғындардың жаңа ошақта көмектері болып жатыр. Соған байланысты біз енді жан жақтан жаңағы көмектерді бюджеттен емес те соны барын қабылдап өзімізге жаңағы пайдалануға алып отырмыз. Тек қана жаңағы сіз айтып жатқан ИВЛ аппараттар емес, жаңағы мен кислородты концентраторларды айтып жатқан, соны айтып жатқанымыз. Оның ішінде мысалы жергілікті өзіміздің үлкен серіктестігі ТЭЦ, нөмір 3 ТЭЦ-ті бізде 4 ай жоқ, бізге 70 кислородтық баллондар бізге мысалы ауруханаларға толық қамтамасыз етіп отырды. Оған да біз мыңда бір рахмет айтамыз. 2500-дей жаңағы литр дезинфекциялық жаңағы құралдар әкелді. Қорғаныс костюмдар 400-дей түсті демеушілердің арқасында. 14000 медициналық қолғап, оның үстінде жаңағы еріктілердің жаңа көмегі де болды. Оны айтсақ, қазір бүгінгі күні мысалы 35000-нан астам адамдарға еріктілер жаңағы бетперделерін тігіп соны үлестірді. Оны барлығын айту керек. Ол барлығы түгел жаңағы көтерген жүк жеңілдемекші, осындай жұмыстар біз атқардық осы уақытта. Жаңа кәсіп саласы туралы айтып қалдыңыз. Негізінде бүкіл әлемнің экономикасына бұл COVID әсер еткені белгілі ғой. Биылғы межеде кәсіп саласына қалай әсер етіп жатыр сіздерде? Енді оны, Айнұр Болатқызы, біріншіден енді соны кәсіп жағынан жаңағы айтып кетсек, біз жалпы енді аудан үлкен, өзіңіз айтып кеттіңіздер, өнеркәсіп саласы бізде дамыған аудан. COVID-қа байланысты өзіңіз айтып кеттіңіз, қандай әсер тигізіп отыр? Әрине әсерін тигізді. Бұл кәсіпкер саласында, кіші орта бизнеста, шағын орта бизнеста бізде 32000-нан астам адам жұмыс жасайды. 11000 заңды жеке тұлғалар тіркелген. Соған байланысты әрине көбінесе әсер еткені мынау сауда саттықта, тамақтандыру кәсіпорындарға көп жаңағы әсер еткені болды. Бірақ та бүгінгі күні қаншама жаңағы айтып жатсақ та, бүгінгі күні мына ірі кәсіпорындар жұмыс жасағандары, оның үстінде жаңағы шағын орта бизнестағы
қазіргі сестің қаулысына байланысты жұмыстарын ары қарай жалғастырып отырмыз ғой. Санитарлық нормаларын бәрін түгел сақтау бойынша, ара қашықтықтарын сақтау бойынша, бетперделерін кию бойынша біз сондай жаңаға талап қойдық. Соған байланысты бұл жаңаға сауда орындары, кәсіптері жұмыс жасап отыр. Ал енді соның жаңа жұмысын қарап зерделеп отырдық. Біз мысалы 368 кәсіп орындар осы наурыз айынан бастап бүгінгі күні жұмыстарын кейбіреуі тоқтатты, кейбіреуі уақыттарын жаңағы азайтты. Сол мәселе бойынша біз әрине өздеріңіз көрдіңіздер, мысалы жұмыссыз қалған адамдарға үкіметтен қаражат төлді. Біз мысалы соны санағанда 130 мың адамға 10 миллиард теңге 42.500 теңгеден қаражат төліп берді. Сонымен бірге мына ауданда 17 кәсіпорындар Алматы қаласында тұратын қызметкерлер тасымалдау болды. 524 адам мысалы қонақ үйлеріне орналастырдық жұмыс жасау үшін, ертең жұмысқа кедергі болмау үшін. Сонымен бүгінгі күні мысалы ірі кәсіпорындарда мысалы бізде Алматыдан өзімізде істеп жатқан 6800 адамдай бар. Ал соның мысалы қазіргі уақытта жұмыс жасап жатқан кезде 6700-дей адамды ара қашықта жұмыс жасады. Сол кәсіппен бүгінгі күні біз енді жұмысымызды жалғастырып келеміз. Енді қазір айтып жатсам, екінші толқыны болып жатса да, біз оған мысалы дайындығын бәрін түгел істеп қойдық деп айтуға болады. Жаңа азық-түлікке байланысты кәсіп туралы айтып жатқан кезде айта кеттіңіз. Негізі бағалар қазір қымбаттап жатыр. Осыны реттеуді қалай жүзеге асырып жатырсыздар? Енді өте дұрыс сұрақты айтып отырсыздар. Себебі бүгінгі күні ол енді осындай болса, бағаларды реттеу мәселесі. Бүгінгі күні осы мәселе бойынша азық-түлік бағаларды біз күнделік мониторинг жаңа топтарымыз бар. Күнде оны қараймыз. Қазіргі ауданымызда 29 жаңаға үлкен әлеуметтік сауда орындарда әлеуметтік бұрыштарымыз бар. О жақта бүгінгі күні бағалары 5-10% төмен. Сонымен бірге, мысалы, әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация жетісу бойынша біз фьючерлық жаңа форвардтық жаңа келісімге келіп жаттық. Ол дәрі-дәрмек бойынша. Сонымен бірге осы корпорациямен біз жылдың басынан мына он жағынан келісімге келіп, сол жақтан 4000 тоннадай ұн алдық. Оны наубайханаларға тапсырдық. Оны нанды 85 теңгеден жоғарыламау мәселесі қойып, солмен жұмыс жасадық. Ал енді жаңағы айтып жатсақ, басқа жағынан оны корпорация бойынша біз сол кісілермен келісіп, 4 түрден жаңағы келісім шарт жасап, бұл күріш, жаңағы айтып жатқан ұн, пияз, қанат, сол бойынша біз сол кісілермен қазір маңызды тауарлармен жаңағы келісімге келіп, біз жүзеге асырдық. Мысалы, 35 тонна ұн алдық, 35 тонна мысалы қанат алдық, 18 тонна күріш алдық, 5 тонна пияз алдық, жаңағы айтып жатқан дүкендерге үлестіріп, біз осы бағаны ұстауға жаңағы жұмыс жасады. Сонымен бірге жаңағы айттық қой, форвардтық фьючерлық мәмілеге жаңағы жасалды да, Сабыржан компаниямен біз жұмыс жасадық та, екі дүкеннен мысалы 90 миллион теңге қаражат бөлінді. Ол 9 түрден жаңағы әлеуметтік тауарлардың бағаларын көбейту мәселесін, қоспау мәселесін барлығын төменгі бағамен сатылумен осы жұмыстар атқарылды. Осындай жұмыстар біз осы баға туралы, азық-түлік баға туралы жаңағы жұмыс жасалып, бүгінгі күнге дейін бақылауда тұр. Жаңа сөзіңізде 42.500 теңге берілгенін айттыңыз ғой, енді карантин кезіндегі. Негізі одан кейінгі қазір жұмыссыздық мәселесі қалай болды? Қанша адам мына ковидтің әсерін айтыңызшы жұмыссыздық мәселесіне? Енді қазір жұмыссыздық мәселесі деген біз енді Алматының жанында болғаннан кейін әрине жұмыссыздық деңгейі бүгінгі күні аудан бойынша 4.3%. Бүгінгі күнде біз көп мысалы осы жұмыссыздыққа әсер еткен жол картасының аясында жасалып жатқан жобалар. Оны жақсы білесіздер. Енді оны президентіміз жаңағы алдымызға қойды. Облыс басшылары біздің алдымызға сондай үлкен жаңағы мәселені көтеріп, мына жұмыссыздық деңгейі болмау туралы.
Сол бойынша біз осы жобалар бойынша 3127 жұмыс орын ашылуға жоспарланған. Соның ішінде бізде 1538 жұмыспен қамту орталығы арқылы жаңағы жұмыс аштық. Ол жаңағы жұмыссыз қалған адамдарымыз бар. Бүгін жобаларда жобалармен жұмыс жасап жатқан үлкен кәсіпорындар осы жаңағы жұмыссыз қалған адамдарды жұмысқа қабылдады. Бүгінгі дейін, қазіргі уақытқа дейін біз мысалы айтып атқан осы жұмысты ары қарай жалғастырып келеміз. Сондай-ақ электрондық еңбек биржасы бойынша бізде бүгінгі күні 680 адам, 680 жұмысқа орналасты. Бүгінгі таңда еңбек биржасында 61 жұмыс берушінің 415 бос жұмыс орындары вакансия жарияланды. Ол қазіргі әр түрлегі жаңағы айтып атқан жұмыссыз қалған адамдар барып өздерінің өтініштерін беріп жұмысқа тұруға болады. Мен айтар едім, бүгінгі күні өздеріңіз де айтып кеттіңіз ғой, Іле ауданы Алматының төңірегінде үлкен ірі ауданның бірі, бұл жерде жұмыс істеймін деген адамдарға жұмыс жеткілікті деп білемін. Тек қана жаңағы өзіміз жасап жатқан механизмдарым бойынша жалпы жұмыс жасап жатсақ та қазіргі жағдай бір қалыпты. Мынау енді сіздерде интернет мәселесі қалай реттелген? Енді оны сіз мен түсінігім бүгінгі күні ол әрине қазіргі жағдайда көбі мәселе көтеріледі ғой. Интернет бойынша балаларымызды қашықтан оқу бойынша жаңа мәселе көтеріліп келеді ғой. Алматы төңірегінде болғаннан кейін бұл жалпы бізде білім беру саласында көбінесе сұрақ туындайды интернет жөнінде. Ауданымызда бізде мысалы 55 мектеп бар, ол жеке меншік мектептеріміз бар, мемлекеттік мектептеріміз бар. Соның ішінде 48 бізде білім беру мекемесінде 62 мыңдай жаңағы оқушы оқиды. Ал бүгінгі күні интернет желісі бізде мектептерде толық қамтамасыз етілген. Бізде ең үлкен проблемалар мысалы саяжайларда болып жатады. Ол жақта бізде 8500-дей бала оқиды саяжайларда. Бұл жақта біз мысалы бүгінгі күні осы интернет желісі оқулары дұрыс болсын деп жаңағы өзіміздің алдына жұмыс өткіздік. Бүгінгі күні мысалы 992 миллион теңгеге біз әртүрлі жаңағы көмек жасадық. Компьютерлар 5790 компьютер сатып алдық, ноутбук сатып алдық, 804 компьютер алдық. Оның ішінде жаңағы бүгінгі күні 814 планшет алды. Осы барлығы түгел мысалы көп балалы семьяларға, аз қамтамасыз етін семьяларға, бір семьяда мысалы 3-4 балалары бар жаңағы сол, соған қарап біз осы компьютермен қамтамасыз еттік барлығы. Жергілікті бюджеттен қамтамасыз еттіңіздер ма? Иә, бюджеттен алдық. Сонымен бірге мысалы біз 41 миллион теңгеге 2200-дей атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасына 41 миллион теңгеге мысалы көмек жасады. Оның кеңсе тауарлары бар, оның ішінде киім кешектері бар, жалпы жаңағы мектепке керек дүниелерді алып берді. Ол тек қана үкіметтен емес, бюджеттік жаңағы қаражаттан емес, демеуші арқылы жаңағы соны берілді. Енді бүгінгі күні осы сіз жаңа айтып кеттіңіз, осы қалай бүгінгі күні интернет желісімен сонымен бірге оқушыларды қазіргі дұрыс білім сапасы дұрыс болсын, сапасын жөндеу бойынша біз 91 кезекші сынып аштық. 12 мектепте, ол енді ата-аналарға қарай, бүгінгі күні 1152 оқушы бізде қазіргі санитарлық нормаға сай осы кезекші сыныпта оқып жатыр. Әрине, бүгінгі күні айтып атқан мына саяжай жөнінде біз 800-ден астам жаңа роботтар сатып алдық. Ол жақта интернет желісі төмен болғаннан кейін сонымен бірге біз Қазақтелеком акционерлік қоғамға өзіміздің сұраныстарды бердік. Интернет желісін жүргізу бойынша, осындай жаңағы мәселе бойынша. Енді ол күнделік туындайтын мәселелер, енді бір мезгілде оны жасау өте қиын ғой, бірақ та осымен біз бүгін айланысып күнделік жұмыс жасап келіп отырмыз. Сонда Іле ауданының саяжайларында да қазір интернет жақсы тұрады, иә? Менің түсінгенім бойынша. Қазіргі мен мысалы сізге жаңа айтып кеттім ғой, мысалы бізде 23 мектепте интернет желісі мысалы жылдамдығы мысалы 8 мегабит мысалы секундына. 25 мектепте мысалы бізде интернет желісі 20 мегабиттен жоғары. Мысалы жаңа айтып атқан.
жаңағы айтып жатқан роутерлар сатып алдық. Ол жерде мысалы интернет желісі жоқ болған жерде. Мысалы Чапай ауылында біз ол жақта бір көшеде где-то мысалы 150 тұрғыны бар. Ол жаққа желісін өткіздік мысалы өзіміздің қаражатымызға. Оны толық шешілу 164 саяжай бар. Жаңа мен сіздерге айтып кеттім, 8500-дей баламыз бар сол жақта. Оны толық 100% қамтамасыз ету өте қиын бір мезгілде. Бірақ та жаңағы осы қабылданған шара бойынша роутерді сатып алу, мысалы жаңағы кейбір көшелерде демеушілер арқылы жаңағы станция қойдық. Мысалы сондай мәселемен енді ретмен әкеліп толық енді 100% жаңағы толық керекті жылдамдықпен интернет қою деген оған айту қиын. Әлі оған жұмыс жасауымыз керек ол бойынша. Ковидпен күресу үшін негізі жергілікті бюджеттен қанша ақша бөлдіңіздер? Қанша ақша сіздерге облыстан бөлінді? Қазіргі әрине енді осы ковидқа байланысты біз біраз жаңағы жұмыстар қаражат жұмсалды. Наурыз айынан бастап біз біраз мына дезинфекция мекендерді жасау бойынша құрал жабдықтар сатып алу бойынша 202 миллион қаражат жібердік. Мына соңғы біздің жаңағы сессия бойынша бізге 80 миллион теңге қаражат бөлінді. Ол мысалы дәрігерлерді тұру, оларға тамақтандыру, тасымалдау жаңағы бойынша. Оның ішінде біз 163 миллион теңге мысалы мекендердің дезинфекция бойынша, сонан кейін 14 миллион 700 мысалы құралдарды, маскаларды, мысалы костюмдерді сатып алуға қаражат бөлдік. 23,5 миллион теңгені біз бүгінгі күні қазіргі айтып атқан дәрігерлерді тамақтандыру, тасымалдау жұмыстарға жұмсадық. Оның үстінде жаңағы тек қана бюджет емес, мен жаңағы айтып кеткенім, біз тек қана жаңағы бюджетке қарамай, жаңағы айтып жатқан демеушілерде жаңағы 15-41 кислородтық концентраторлардың 15-і демеушілердің арқасында алынды. Соның үстінде жаңағы біз біргеміз фонд бойынша біз зертхана аштық ПЦР анализ жасау үшін, оған 56 миллион теңге қаражат жұмсалды. Оның үстінде біз бүгінгі күні мына кислородтық жаңа төсектері кислородтық жаңа нүктесін әкелу бойынша 83 миллион теңге қаражат бөлініп, бүгін кислородтық станциясын барлығын түгел жұмысқа қостық. Ол бізге қазіргі өзімізде бар 100 төсекке кислород нүктесін орнатуға көмек жасалды. Бүгін жалпы біздің орталық ауруханаға 200-дей жаңағы кислород нүктелерін бәрін түгел төсектерін бәрін түгел орнаттық. Ол үлкен көмек, әрине бүгінгі күні ол қаражаттар бізде өзімізде бар, резервте бөлінді, облыс бюджеттен бөлінді, демеушілер арқылы қаражатты бәрін түгел бөліп, біз бүгінгі күні өзіміздің жұмыстарымызды жалпы жоспарда тұрған жұмыстарымызды атқардық деп айтуға болады. Дәрігерлерді тамақтандыру, тасымалдау деп айтып отырсыз. Жалпы дәрігерлердің жағдайы қалай? Осыған тоқталып өтейікші. Тапшы дәрігерлер бар ма? Тапшы мамандар? Жалпы енді қазіргі уақытқа, мысалы, дәрігерлерді жағдайларын жасау мәселесі. Енді бүгінгі күні барлығы түгел дәрігерлерге байланысты ғой. Әрине. Соған байланысты бізде 500-дей, мысалы, ауданымызда 500-дей дәрігерлеріміз бар. Осыларды ең бірінші жаңағы қабатта барлығымыз сол дәрігерлерге жүктенеміз ғой. Жүктенеміз қиын жағдайда болса. Бүгінгі күні ол кісілердің жағдайын жасау мәселесі. Ең біріншіден енді жағдай жасау мәселесі, біз мен бірінші жас мамандарға тоқталдым. Бүгінгі күні мысалы 14 жас маман келді бізге. Оларға мысалы қаражат, подъемный қаражаттарын бөлдік. Оның үстінде 69 миллион теңге біз бюджеттен бөлдік те, мысалы 6 дәрігерлерге үй сатып бердік. Ал енді оның үстінде әрине ковидпен жаңағы жұмыс жасаған кезде 14 бізде мамандарға мысалы қаражат бөліп берді. Олардың жаңағы жіберген қаражаты, беріп жатқан жұмыстары 200-дей дәрігерлерге қосымша төлемақы төледі. Ол енді оны жаңағы барлығын түгел тізбелеп айтсақ, әрине мысалға бүгінгі күні дәрігерлерге бірінші қатардан біз үлкен көмек жасауымыз керек. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой, жұмыс жасап жатқан дәрігерлерді тасымалдап, оларды қонақ үйлерге жатқызу мәселесі. Осының барлығын біріншіден жаңағы бірінші кезеңде сол жұмыстармен біз байланысып,
жағдай жасап беруге алдымызда сондай мақсат қойдық. Сол үшін жаңағы айтып жатқан қосымша келей 4 сыналар қызметкерлер бізге КВИ болып жаңағы аруға шалды. Сіздерге де жаңа қаражаттар болып, мысалы төлеп берді. Ол енді жаңағы айтып жатсақ, барлығы қаражат ертеңгі күні жатқан көмекке түсуге болады. Дәрі қоры қаншалықты ауданда? Енді дәрі дәрмек бойынша бізде 73 дәріханалар бар. Ожақты күнделік бізде мониторинг жүргізіп жатыр. Себебі оны айтып жатсақ, бүгін министрліктің жаңағы қойып жатқан талап бойынша біз бағаларын шектеу бойынша жаңағы жұмыс жасадық, оны бағаларын көтермеу мәселесі, оны ең біріншіден жаңағы айтып жатқан дене қызу түсіретін дәрілерді мысалы, бүгінгі 4 айлық бізде қор бар. Сонымен бірге вирусқа қарсы препараттар 3 айлық жаңағы бар. Сонымен қатар антибактериалдық жаңағы бізде антибактериядың дәрігерлерде 3 айлық жаңа қоры бар. Оның үстінде ол енді жеке кәсіп дәріханаларда бар дүние ғой. Жаңағы айтып жатсақ, бізде Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациямен бірлесе 492 миллион теңгеге облыс деңгейде үлкен жаңа қор құрылған. 4 айлық қор. Содан мысалы қазір ол барлығы 4 Талдықорған қаласында, Қарасай ауданында, Еңбекші Қазақ аудандарында орналасқан. Ал енді содан біз керек кезде барып, мысалы керекті толық дәрі-дәрмектен алу бізде жағдайымыз бар. Оның үстінде біз бүгінгі күні аудандық ауруханаларда 392 миллион теңгеге ауданда СК фармация серіктесі бойынша біз 325 миллион теңгеге дәрі-дәрмек қоры қалыптастырды. Жалпы бізде ауданымызда осы КВИ бойынша 2-5 айға дейін өзімізде дәрі-дәрмектің қоры қалыптастырған. Жалпы қазір дәрі-дәрмектен ешқандай жаңағы тапшылық жоқ, керек кезде мысалы оны аламыз. Оның үстінде біз бүгінгі күні ауруханаларда бізде енді орталық ауруханадан басқа бұрылдайды кентінде бар. Жалпы 34 дәрі денсаулық саласы бойынша жаңағы мекемелеріміз бар. Ол жақта мысалы бетперделер, керекті мысалы қазіргі обаға қарсы костюмдер, сонымен бірге мысалы қолғаптар, респираторлар, медициналық жаңа қолғаптар деп кеттім, 294.300-дей жаңа қолғаптарымыз бар. Мысалы 3950-дей респираторларымыз бар. Мысалы 482 костюмдарымыз бар обаға қарсы. 1200-дей дезинфекциялық құралдар бар. Осының барлығын түгел қаражат бөлініп, бүгінгі күні өзімізде ол бар, анық. Оны пайдалануға жалпы жаңағы айтып атсақ, екінші толқын болып жатса, оны пайдалануға толық жаңа дайындығымыз бар деп айтуға болады. Жұқпалы аурулар ауруханасы ше? Бар ма ауданда? Бізде инфекция жұқпалы аурулардың бізде жалпы ауруханамыз жоқ. Оны біз Еңбекші Қазақпен ауруларды Қаскелең қаласына жіберіп отырамыз. Бірақ та бүгін осы жақында біз өзіміздің толық жаңағы бағдарламамыз 21 жылға қорғадық. Сол кезде бізде ошақта инфекция бөлімі бұрыннан жаңағы орталық ауруханалардың жанында бар. Соны күрделі жөндеуге біз жобалық сметалық құжаттарға қаражат сұрадық. Ғимараттарымыз бар. Оны толық бізде облыс басшылық бәрін қолдады. Біз соны барлық күрделі жөндеуден өткізсек, бізде 50 төсекке өзімізде жаңағы инфекциялық жаңағы ауруханаларды енді 21 жылы құрылысын жасап, өзімізде болуға жаңағы жұмыс жасаймыз. Оны қары жоспарда бізде тұр. А жалпы жаңағы айтқандай жұмыстар бізде көршілес аудандарға өзіміздің ауруларды жібереміз ол жаққа. Аудандар жол мәселесі бар ма? Жол мәселесі бойынша енді бұл сұрақты айтып жатсақ, біз былтырғы жылы жол мәселе бойынша 1 миллиард 700 миллион теңге қаражат жібердік жол жөндеу мәселесі бойынша. Енді 814 шақырым бізде аудандық маңызды жолдарымыз бар. 222 шақырым республикалық маңызды жолдарымыз бар. Енді 1500-дей ауыл арасы көшелеріміз бар. Былтырғы жылы біз, биылғы жылы, 2020 жылы біз жол картасының аясында, оның ішінде 57 жобаны іске асырдық.
жол бойынша. Ендігі жылы осы қорға бір жобалық смета құжаттары бар. Ағымдағы жөндеуге біз 1 миллиард 800 миллион теңгеге жаңағы ұсыныс бердік. Ал енді жалпы бүгінгі күні әлі де мөлшері 21% әлі жолдарымыз бізде төмен жағдайда тұр. Оны орталық жолдары Алматының төңірегінде болғаннан кейін орталық жолдары, облысы маңызды жолдары жағдайлары жақсы. Оның ішінде жаңағы айтып жатқан біз 57 жобаны іске асырғанда биылғы жылы біз осы ірі ауыл мекендерде оның ішінде жаңағы Байсерке, Боролдай, Өтеген Батыр әрбір ауылда орталық жолдарды қосымша жаңағы жолдарды күрделі жөндеуден ағымдағы жөндеуден толық өткіздік. Жол жағдайы осы. Қаражаттары біз әрине сұранысқа қаражатқа байланысты қой бұл жұмыстары. Қазіргі уақытта қаражат бөлініп жатса әрине бір мезгілде жолды жасауға жағдайларымыз бар. Ішінде жаңағы аялдамаларды жөндеу бойынша осы жолды айтып кетсеңіз, жолдың төңірегінде болып жатқан жаңағы жол мәселесі бойынша бұл аялдамалар мәселесі біз былтырғы жылы 30 аялдамаға жобалық смета құжаттары дайындап 88 миллион теңгеге біз сұраныс жасадық, 21 жылы осы жұмыстарды атқарамыз деп жоспарымызда бар. Жалпы жол мәселесі осы. Айнұр болады. Бірінші толқын кезінде ковидтің бізде енді үлкен үрей пайда болды. Бізге беймәлім ауру болды ғой бұл ковид деген. Кейбір дүниеге біз сон жақты дайын болмадық дегендей. Екінші толқынға жалпы өздеріңіздің дайындықтарыңыз қалай деп ойлайсыз, өз дайындығыңызға қандай баға берер едіңіз? Жалпы енді екінші толқын деп атырмыз ғой, барлығы екінші толқынды болады деп дайындық жаңаға айтып жатқан барлық жағдайларда дәрі-дәрмектердің қоры, оның үстінде жаңағы бізде болмаған мысалы ПЦР зертханасы, кислородтық жаңағы станциялары ол болмаған бізде. Осыны барлығын біз жасадық. Ал енді эпидемиологиялық жағдай қиын болып жатса, біз бүгінгі күні мысалы ауруханаларымызда бір мезгілде 50 төсек дайындадық мысалы. Ол мысалы орталық ауруханада Боролдай кентінде жеке бізде үлкен медициналық дәулет орталығы бар. Боролдай кентінде ол жақта бір мезгілде біз мысалы осындай жаңағы ауруларды қабылдауға дайынбыз. Оның үстінде жаңағы дәрі-дәрмектердің қоры 2 ай, 3 ай, 4, 5 айға дейін, 6 айға дейін жаңағы бізде қорымыз бар. Әрине бұны біз қазіргі бәленбай жаңағы ауру болады деп жаңағы айту өте қиын, бірақ та мен өз жасаған жұмыстарымыздың жаңағы нәтижесі бойынша екінші толқынды енді наурыз айында бірінші басталғаннан кезі бүгінгі күні дайындығымыз дұрыс деп есептеймін. Себебі жасалған жұмыстардың нәтижесі де бар. Біз мысалы зертханаларда біз кезінде мысалы анализ жасау үшін біз оны не Еңбекші Қазаққа жіберетінбіз, не мысалы Қаскелеңге жіберетінбіз, не болмаса Талдықорғанға жіберетінбіз. Оны ауруларды анықтау үшін. Бүгінгі күні біз бір күнде 500 ПЦР анализ жасауға мүмкіншілігіміз бар. Ол әрине емдеуге, шара қолдауға, жалпы мысалы аурулармен жаңа контакта болған адамдарды жалпы емдеуге әрине тез уақытта жағдай туғызып отыр. Оның үстінде дәрі-дәрмектерді қандай дәрімен пайдалану, қандай дәрі керек екенін қазіргі толық осы уақытта толық тәжірибе де жиналды. Жалпы дәрігерлеріміздің де жаңағы білімі, жалпы алып жатқан жаңа консультациялары, білімдерін жетілдіру, емдеу жаңағы протоколдарын жөндеу осы уақытта бәрі түгел реттелді деп айтуға болады. Сол үшін екінші толқыны деп айтып жатсыздар ғой, бірақ та оған қазір дайындығымыз дұрыс деп ойлаймын. Жедел жәрдем көліктері жаңарды ма? Әрине, бүгінгі күні біз оның үстінде жаңағы айтып жатқан 12 көлік алдық қосымша. Біз мысалы сонымен бірге Евразиялық банктан қосымша тағы да бізге 2 жаңағы жедел жәрдем жаңа көлігін берді. Осы қазір жағдайда оның үстінде жаңағы 38 бізде мобильдік топ бар. Бұл жерде әрбір мысалы ауылда барып мысалы тез уақытта жаңағы оған көмек жасау мысалы телефон соқса жергілікті жерде әрбір жаңағы
дәрігерлік амбулатория бар, топтары бәрі құрылып, көліктерін қосымша жедел жәрдемнің көліктен басқа да көліктерді бөліп, мобильдік топтарда ол жақта өздерінің көліктері бар. Біз әрбір ауылдық округтарда мысалы жаңағы сондай көлігін бөліп беріп. Сол үшін тез уақытта барып, мысалы адамдарға көмек жасауға мүмкіншілік бәрі толық бар. Бағдат Мырза, аудандағы ахуалды егжей-тегжейлі түсіндіріп бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Онлайн сұхбатқа қатысып, өзіңіздің жұмысыңызды халыққа жақсы түсіндірдіңіз деген ойдамын. Рахмет, рахмет, Айнұр Болатқызы. Құрметті көрермен, сіздер онлайн сұхбат бағдарламасын тамашаладыңыздар. Бізде бүгін сұхбатта Іле ауданының әкімі Бағдат Қарасаев Мырза болды. Ел аман, жұрт тыныш болсын.